Үшінші рет Қалқан республикалық спартакиадасы өткізіліп жатыр. Бұл спартакиадаға қатысатын жас сарбаз республикалық жасөспірімдер әскери патриоттық қозғалысының тәрбиеленушілері еліміздің 15 өңірінен келген 60-тан астам жас сарбаз сыныбының оқушылары 3 күн бойы қысқы спорт түрлерінен жарысқа түседі. Шаңғы тебу спорты, пневматикалық мылтықтан ату, белтемірге тартылу, тек қана спорттық шаралар ғана атқарылып қоймай, бұл мәдени, рухани шараларды атқарылады. Бұл Қалқан республикалық спартакиадасы ұлттық әскери патриоттық орталығымен және Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі спорт комитеті орталық спорт клубымен бірлесе атқарылып отырған шара. Осы жылы жарысқа дайындығымыз біздің өте жақсы, және әр жарыс түрінен біз өзіміздің барымызды көрсетеміз деген үміттемін.